Міне, атмосфера осындай болды. Астана аренада 30 мыңға жуық адам дәл осылай бірге ән ұранды да шырқады, бірге ән айтты, өздеріңізбен бірге осындай тамаша әнді бірге шырқады. Ендеше сіздерді таныстыра кетейін. Расул Усманов келіп отыр. Театр актер және режиссер, музыкалық жас көрермен театр әртісі, сахнагер 2019 ұлттық театр сыйлығының лауреаты. Зарина Божакова Астана мемлекеттік эстрада симфониялық оркестрінің әртісі, халықаралық байқаулардың лауреаты. Және Диана Тұржанова музыкалық жас көрермен театрының әртісі. Қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай? Қош көрдік. Біріншіден сіздерді құттықтаймыз, жеңілдеулеріңізбен дейінші. Жалпы қалай өтті концерт сіздер үшін? Содан бастасақ. Ал енді ең біріншіден бастасам, барша осы Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген бүкіл жанкүйерлеріне біріншіден рахмет айтқым келеді. Баршаларыңызға осындай бір үлкен 2 күн бойы 35 мыңға жуық адам жиналып, сондай бір үлкен бір керемет той десек болады. Астана қаласында, Астананың төрінде осындай бір сырттан келген қонақтарға да өзіміздің сондай ықылас, жылы ниеттерімізбен қабыл алдық. Сол үшін меніңше өте жақсы өтті. Бірінші күнінде, екінші күнінде өзгеше анандай айтады ғой. Концерт ол анандай спектакль сияқты, оны қайталай алмайсың. Сол үшін әр көрген сайын ол бір жаңалық көрсетеді, әртүрлі әсер болады. Тамаша. Сол бізге де сондай әсер болды. Бірінші күн мүлдем басқаша, екінші күн мүлдем бөлек. Мүлдем бөлек. Ал қыздар, өздеріңіз қандай әсердесіздер? Мен әлі шокта болып жүрмін. Не себепті? Не себепті қаншама елдерден Димаштың жанкүйерлері Диерс келді. Димашты қолдап, бізді қолдап, соларға алғысым шексіз. Ең біріншіден Димашқа алғысым шексіз. Осындай жоғары деңгейде осындай үлкен дүбірлі концерт өтті. Енді қобалжу әрине болды концерттің алдында, бірақ концертке шыққан кезде, Димаш ағамыздың жанкүйерлерін көрген кезде, жаңағына Зарина әпкем айтып жатыр ғой, Диерсті деп. Олардың қолдаулары деген енді өте күшті болды. Сондықтан да осындай жанкүйерлерді көрген кезде қобалжу уже кетіп қалады. Димашпен хабарластыңыздар ма? Жалпы қалай демалып жатыр? Бір емес, екі емес, 3 күн қатарынан концертте болды. 2 күн өзінің жеке концерті, 3-ші күн Олжас Мырзаның концертінде өнер көрсетті. Хабарластық, әрине, кешеде көрістік, көңіл күйі өте керемет, өзі кәдімгідей бір үлкен жұмыс атқарғанда, енді өзі де сезіп тұр бәрі жақсы өткеніне. Өйткені бүкіл жерден қайда кірсек те, Инстаграмда, Фейсбукта жазып жатқан тек бір сөз, сол концерт туралы болып жатыр. Сондықтан да ол әрине қуантады бәрімізді. Димаштың өзі де күшті болып, кешеде сондай күшті көңіл күймен біздің досымыз Олжас Құрманбектің концертіне қатысып кетті, өздеріңіз көргендей. Сол үшін енді көп ұзамай келесі концерттерге дайындаламыз, Құдай қаласа. Жоспарда әлі тағы бас концерттер бар. Құдай қаласа жаңа әндерде қосылуы мүмкін, оған дейін көре жатармыз. Шетелдегі концерттерге де сіздер барасыздар ғой, қателеспесем. Әрине. Енді жақсы, дос досымен, десе де өнердің аты өнер. Димаштың сіздерге қоятын талабы қандай? Концерттердің алдында ол бізге арнайы келіп, достар күшті, көңіл күймен, позитивпен, жарайықшы бүгін деп айтатын бізге. Жалпы Заринаның айтқысы келіп тұрғаны, бізде арамызда анандай бір басшы, сосын жұмыскер деген ондай ұғым жоқ. Біз біріншіден доспыз, барлығы содан басталған. Ол баста сол I'm Singer-дің кезінде біздер дос болып бастағаннан кейін қазірде біздер бір сахнада, бір дәрежеде достар сияқты әр концерт солай өтеді. Мен білмеймін, бірақ сондай бір жеңіл көңіл күймен әрқашан әр концерт солай өтеді. Бірақ енді жұмыс дегенмен, достық дегенмен жұмысқа енді жұмыс болып қараймыз. Міндетті түрде өзіміз дайындаламыз. Бізге жаңа ән жіберген кезде өзіміз жиналып, ең басынан түгел партияларға бөліп, соның барлығын өзіміз жаттап, түгел дайын болғаннан кейін бүкіл команда жиналады. Бұл үлкен жауапкершілік бізге. Әрине, әлбетте. Ерекшелігі Димаш аға керісінше бізге келіп концерттің алдында қолдау береді, қобалжымаңдар,
жақсы болады, барлығы Мотивация жақсы береді. болады. мотиватор дейсіздер ғой. Димаш достарына уақытты қалай табады? Енді күнделікті жұмыста, күнделікті студияда десек болады. Иә, әрине, енді Димаштың күнтізбесі өте енді ауыр ғой. Бірақ сонда да бір жаңа идеялар болған кезде Димаш сондай адам, ол өзі отыра алмайды, міндетті түрде бізге хабарласады. Видео болсын, былай болсын, звондап, Расул, мынандай бірдеңе болып жатыр, мынаған қалай ойлайсың деп түннің бір уақытында болсын, таңертең ол жаза береді. Сондай бір қызық идеялар шықса, міндетті түрде соны жазып алып, сол моментте бізге енді хабарын айтады. Идея бірден келеді дейсіз түнде. Иә, бірден келеді. Білмеймін, енді негізі сондай идеялар дұрыс болар. Түннің бір уақытында келетін, таңертең, күтпеген жағдайда, күтпеген жерден шабыт келіп, сондай бір қызықты нәрселер болған. Осы концерттің біраз жаңағы режиссерлық қойылымдарын сол Димаштың өзінің идеясы негізі. Соған да өзі біраз үлес қосқан. Тамаша. Енді мен кеше әлеуметтік желіде бір әсерлі видео тауып алдым. Соны сіздермен бірге көрейікші. Енді кеше ғана енді Димаштың концерттен шығып жатқандағы бір видеосы. Халқына еркелеп келе жатқан сәті. Және міне ең әсерлі сәт осы жерде болады. 3, 2, 1. Міне осындай видео. Енді кешеде біз Қанат ағамен сұхбаттастық. Қанат ағаның да қобалжуы бар. Қанат ағаның сіздерге деген қарым-қатынасы, сахнаның алдында сіздерге айтып кететін ақ батасы. Ал енді Қанат аға туралы айтатын болсақ, әрине бұл біздің енді екінші әкеміз деп айтсам артық емес. Өйткені қайда жүрсек те, қандай бір концерттер болып жатса да, әрқашан бізбен бірге, біздің қасымызда әрқашан сұрап жатады жағдайымызды. Бірақ ол кісінің қатысы болмаса да, мысалы басқа да ұйымдастырушылар бар ғой, бірақ сонда да келіп сұрайды: Расул, қалай, тамақ іштіңдер ме? Жататын жерлерің қалай, дұрыс па деп сондай нәрселерді сұрап жатады да. Сол үшін енді арамызда сондай кәдімгі әке мен бала сияқты, бір отбасы сияқты, бізге сондай көзқараспен қарайды. Алдында бір эфирде Лұқпан ағамыз келіп кетіп, өзінің бір қызықты оқиғасымен бөлісіп кетті. Мен Қытайда жүргенімде дейді, кетіп бара жатсам, алдынан бір 3-4 қыз шықты да мені көріп қатып қалды дейді. Мен түсінбеймін дейді. Олардың тілін түсінбеймін, олар не үшін тұр деп қарап тұрсам, қаратта Димаши деп айқайлап жіберді дейді. Сөйтіп бәрі келіп Лұқпан ағамен сөйлетіп кетісті дейді сол жерде. Сіздерде сондай бір қызықты оқиға бар ма? Болады, қыздар айтсын енді. Мен енді негізінде Зарина әпкемен жүрген кезде, мен енді бэк-вокалға, мен бэк-вокалымдағы 6-шы концертім. Зарина 3-4 жылдай, 5 жыл болған шығар. Біз Зарина әпкем екеуміз жүрген кезде арттан жүгіріп келеді дерттер: Зарина деп. Зарина сізді шақырып жатыр деп. Зарина барады, олар Зарина әпкеме неше түрлі сыйлықтар береді, кәдімгідей жазуы бар, тілек жазып береді. Сондай бір қызықты оқиғалар болады. Ондай кезде қандай әсерде боласыз? Күшті шығар. Әрине күшті әсерде боламын. Өйткені дирижерлер өте мейірімді, осындай Димаштың жанкүйерлері. Олар Димаштың да емес, біздің жанкүйерлеріміз. Бізге әрдайым комментарий жазып ерінбейді. Тамаша, енді өздеріңіз келген екен қонақкәде сұрасақ, бір кішігірім өздеріңізден тамаша әсермен болса. Жақсы бір экспромт болсын. Негізі жарайды. Қайында айтамыз? Махаббат бер маған берген. 3 дауыста кеше зал толығымен 3 дауысқа бөлді ғой Димаш. Сол кездегі енді зал толығымен 3 дауыста ән айтқан кезде Астана деп ол бөлек сезім енді. Ал көрейік. Жан жүдеу жабырқау мұңайдан, айға ұқсап аспандағы, сен мені биіктен сұраймын, тағдырдың баспалдаған. Махаббат бер маған тағдыр, махаббат бер маған, махаббат бер маған тағдыр, жүректі қозғаған.
жанымды жалынға орап, үзілмей маздаған. Махаббат бер маған тағдыр, махаббат бер маған. Ешқашан ешкімде ешкез болмаған. Ой, тамаша. Осы әнді айтпас бұрын Димаш бәріне тілек айтқан болатын. Өзінің жұбын таппай жүрген жандар тез тауып, қосылып, үйленіп, бақытты, балалы, шағалы болсын деген тілек айтты. Біз де өзіміздің көрермендерге осындай тілек айтайын. Енді күз келді, жаңа маусым басталып жатыр. Театрдағы қандай жаңалықтарыңыз бар? Режиссер ретінде, актер ретінде. Ал Астана қаласы әкімдігінің музыкалық жас көрермен театры. Біз міне Диана, мен өзім сол театрде жұмыс жасаймыз. Енді бұйырса осы жаңа маусымда бізде көптеген спектакльдер дайындалып жатыр. Қазірдің өзінде Шәкәрім, Сылаңғыз, сонымен қатар Қыз жылаған спектаклі болады. Роза Мұқанова апамыздың. Бұйырса сол кісіге арнайы фестиваль дайындалып жатыр. Осы жылы үлгереді деп сенеміз. Енді бұйырса театрда спектакльдерде кездесейік. Өте көп жұмыс, біраз Жаңа спектакльдер бар, репертуармен. Міндетті түрде соның барлығын шығаруға тырысамыз. Көңілдеріңізден шығады деген сенімдеміз. Жас көрермен театры қай қалаға гастрольмен барса да, сол қалада аншлаг болып жатады. Алдында енді өзімнің әріптестерім де айтып жатыр, біздің Шымкентте ондай халық жиналмаған еді. 3 күн қатарынан спектакль болса, 3 күн қатарында да аншлаг болды деп. Гастрольдік сапарға қашан шығасыздар? Қашан қазақ елін осы әр өңірде қуантасыздар? Гастрольдік сапардан келгеніміз міне осы ғана, бір 2-3 апта болған шығар. Мәскеуден келген кезіңіз? Мәскеуден келіп, сосын бір аптадан кейін Баянауылға кетті. Баянауылға барып, кәдімгідей олар бір апта, олар деппін ғой, біздер Гаухар тас спектаклін сол Баянауылдың көрермендеріне алдына көрсеттік. Сол енді өте жоғары дәрежеде өтті. Құдай қаласа енді жоспар көп. Осы жылда Қазақстанның әр қаласына бару біздің ойымызда бар. Меніңше оның барлығы қазір алдағы жоспарда тұр. Тамаша. Соған жетеміз деген үміттемін. Ендеше гастроль көп болсын. Спектакльде аншлаг болсын. Тағы да жеңілдеулеріңізбен құттықтаймын. Тағы да енді Димаштың концертінде жолығайық, өздеріңіздің концерттеріңізде жолығайық. Бүгін келіп сұхбат бергендеріңізге, осы бір Астана аренадағы атмосферамен бөліскендеріңізге алғыс білдіреміз.